Мына дүниеде баса ауырып балтыры сыдамайтын адам жоқ. Ал түрлі ауруды жаратқан Алла Тағала сол аурудың емін де қоса жаратқан. Осы кезекте адамның міндеті ауырған кезде емделу жолдарын қарастырып, тезірек сауығып кету немесе ауырмаудың жолын іздеу керек. Бұл тұрғыда өз отандастарына көмек қолын созып жүрген дәрігер мамандар да жетерлік. Солардың бірі Абдусамат Қасенов. Біз шығыс медицинасы саласында 8 жылдан бері жұмыс істеп келе жатырмыз. Қазақстанда білім алдық. Малайзияға барып, вирусологтар мен иммунологтар мен кездесіп, білімімізді одан әрі жетілдірдік. Біздің орталығымызда ең бірінші адамның жүрегінің соғысын тексереміз, тіліне, омыртқаларына қарап оған қандай ем керек екенін айтамыз. Бізде хиджаманың әр түрі бар. Онымен қоса бал арасымен, ине салу, түрлі дәрілік шөптермен, сүлік салу арқылы, массаждың да барлық түрімен емдейміз. Алматы қаласындағы Райымбек пен Түркебаев көшелерінің қиылысында орналасқан бұл жер хиджама орталығы деп аталады. Пайғамбардың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сүннеті болған, емделудің ең үздік тәсілі саналған хиджама жасау мұндағы басты ем шаралардың бірі. Ал денеге лоңқа қою арқылы қан алдырудың пайдалы екенін бүгінгі медицинада мойындап отыр. Орталықта әр түрлі жерде білім алып келген дәрігерлер бар. Атап айтсақ, Қытай, Малайзия тағы басқа жерлерден. Және де олардың басым бөлігі менің шәкірттерім. Адамдар орталығымызға әр түрлі себептермен, түрлі аурулармен келіп жатады. Біз алдымен оларға емдеу жайында кеңес береміз. Міндетті түрде дәрігер тексеруінен өткен қорытындысына қараймыз. Жалпы, дәстүрлі медицина мен дәстүрлі емес медицинаны байланыстыра отырып, кешенді түрде емдеуге тырысамыз. Хиджаманы жасаған кезде, егер бізден бұрын дәрігерлерге қаралып анықтамалар болса, сол анықтамаларға қарап, міндетті түрде мән беретін нәрсе ол адамның қан қысымына байланысты. Мысалы, қан қысымы жоғары адамдарға біз хиджаманы жаңағы біз ол кісілерге кішкене басқаша болады. Көбірек банка қоямыз, кішкене метод ол кісілерге бөлек болады. Ал қан қысымы төмен, қан аздықпен ауыратын кісілерде кей жағдайда аяғы ауыр келіншектер келіп жатады. Ол кісілерге әрине аз қоямыз, ол кісілерге бөлек тәсілмен жасалды. Бұл орталықта кешенді емделуге мүмкіндік бар. Және мұсылмандық талаптарға сай еркектерге ер адамдар, қыз келіншектерге әйел адамдар қызмет көрсетеді. Мұнда тек қан алдыру ғана емес, массаж, ара, сүлік, ине салу сияқты емдеу тәсілдерінің барлығын ерлер де, әйелдер де жеке бөлмеде қабылдай алады. Мамандарымыз сенімді, оқып келген, арнайы мамандардың қолдан өткен, денсаулық басқармасының мамандарының мақұлдауы бойынша жұмыс істейміз. Және осы ем түрлерін жасау арқылы көптеген адамдардың алғысын алудамыз, Аллаға шүкір. Көптеген адамдар алғыстарын айтып, ризашылықтарын білдіріп жатқан адамдар өте көп. Оған бізде өте қуаныштымыз. Орталықта массаждың барлық түрлері жасалады. Ал массаж емінің пайдасы өте жоғары. Өйткені массаждың әсерінен ең ұсақ қан тамырлары кеңейіп, уқаланған жерге қанның келуі жоғарылап, қан айналу процесі жақсара түседі. Массажбен жамбас, иық, шынтақ, омыртқа аралық буындардың қозғалыс амплитудасын арттыруға, қисайған омыртқаны түзеуге, омыртқа жарығын емдеуге болады. Абдусаматқа кезіккеннен Абдусамат түсіндіреді не істеу керек екенін. Сол массаж үшін массаж қабылдап, сүйек түзеу себептерін айтады, сол арқылы түсіндіреді. Содан маған кісілер жібереді. Содан ары қарай өзім қарап, уже қалай өзім массаж қалай істеу керек, сүйектерін қалай түзеу керек. Сол өзім қарай арқылы соны нете бастаймын, уже ары қарай айтамын неше уақыт келу керек екен, диагностикасын қойып, одан кейін қанша рет немесе айтамыз, келу керек екен айтасың, мысалы әртүрлі келеді ғой. Мысалы кейбіреулер 5 рет келсе, кейбіреулер 6 рет келсе, әрқалай қабылдайды. Соған байланысты мен назначить етемін, короче неше рет келу керек екен. Үнемі көлікпен жүріп, дене қимылының аздығынан зардап шегіп, арқасы құрысып, денесі тырысып маза бермегеннен кейін массаж жасатуға келген Жамалдин осында хиджама жасатып, белімді араға шақтырып,
арқамды уқалатып массаж жасатқан бірнеше күннің ішінде нәтижесін байқадым деп риза болып отыр. Постоянно за рулемді, бәрі жерім қаттып, сонда ауыр чувствовать еттім. Одан кейін осы жерге келсем, осындай диагноз қойды, массаж алу керек. Деп, вот, екінші күн алып отырмын. Кеше бірінші күн келгенде мен сол жасаған нелеріміз, массажлары өте бірінші күнде маған эффект, пайдасы өте жақсы болды. Өте жеңілдеп қалдым. Мамандар өте жақсы, жақсы қарады. Жақсы, Алла разы болсын. Өте ризамын оларға. Бір жағына қисайып қалған Серік ағамызда орталықтың нәтижелі жұмыс істеп жатқанын естіп, Райымбек ауданы Тоғызбұлақ ауылынан ат арытып келіпті. Белім мына оң жақ аяғым ауырып, өзім былай бір жағыма қисайып қалып едім, соны кішкене ана массаж жасап қан алдырдым. Бір күн арқадан алды, бір күн бастан, бүгін аяғымнан алдырдым. Қосымша массаж жасаттым. Соны араға шақтырды. Ара 5 ара шақтырды кеше, бүгін 5 ара шақтырды. Со жан басымнан, аяғымнан. Нәтиже жақсы, ауылда жүргенде жақсы. Ұйықтай алмай жүрдім, 2 күн болды, жақсы тыныш ұйықтадым таң атқанша. Арқада тұз деп айтады, көзде тұз, атихандырыз ғой. Атихандырыз бірақ бөледі өз негізінде. Ол негізі мышц спазм деп айтады, орысша айтқан кезде. А етті қат қалғаны, ішіне етке шлак жиналған, сол шлак ана молочная кислота, фосфорный соль, сол жиналған себептерінен ет қата бастайды. Ауру себептер тигізеді, ауру бастағаннан кейін. Содан енді адамның уже ойлану қабілеті, сол жүру тұрысы өзгере бастайды уже. Міне сол қой. Потому что наша ауырған себебінен. Соны омалуға қыздыру арқылы, сол үзу арқылы соны орнына келтіреміз, қанды айландыру процесін орнына келтіреміз. Бізде омыртқаны созамыз мысалы. Адамға массаж қыздырып денесін созып қоямыз. Созу арқылы ана омыртқаның немесе стоптары орнына келе бастайды ақын-ақын. Оны бірнеше рет айтады процесті. Оны әрқалай келе бермейді, но енді келетін адамдарға істейміз. Мұнда жасалатын емдік шараның тағы бірі бал арасына шақтыру. Бал арасының онда көптеген ферменттер мен амин қышқылдар бар. Адам ағзасына 24 амин қышқыл қажет болса, соның 18-і араның уында кездеседі. Ара уындағы қабынуға қарсы ферменттердің ісікке қарсы қасиеті бар. Стрептокок, стафилокок, ішек таяқшалары, іш сүзегі, туберкулез таяқшалары секілді тағы басқа бактерияларға қарсы емдік қасиеті өте жоғары. Сондай-ақ орталықта қан алдырумен қатар сүлікте салады. Сүлік гирудотерапия қолданамыз, хиджамаға қоса, мысалы адам денесінде барлық жерге банкалар бірдей қойыла бермейді. Мысалы әйел адамдарға жасаған кезде шаш алғылары келмейді, сондай жағдайда біз басқа сүлік қоямыз, керекті точкаларға сүлік салу арқылы ем жасаймыз. Оның да өзінше бір бөлек ферменті бар сүліктің. Кіслекейінде гирудин деген сол фермент қанға түссе тағы жақсы әсер етеді адам ағзасына. Қан алдырған адам оның әсерін бірден түсінеді. Өйткені оның бойында өзін жеңіл сезіну, сергектік байқалады. Сондықтан қан алдыруды денсаулық күтімі ретінде өмірлік дағдысына айналдырған ағайындар да бар. Осы қан алдыру хиджама дейді ғой араб тілінде. Оны 10 жылдан бері өмірімде практикаға кіргізген едім. Астана қаласында. Сосын кейінгі жылдары Алматыға көшіп келгеннен кейін былтырдан бері осы орталық туралы естіп, былтырдан бері келіп жүрмін, көңілім өте толады. Осы хиджаманы жылына бірнеше рет профилактика ретінде өзім дағдыма айналдырдым. Хиджамада қан алдыруда барлық ауруға шипа бар деген. Тіпті мында естіп жатамыз, тіпті онкологиялық аурулардан кейін адамдар келіп айыққан деген. Сосын тағы да басқа мысалы цирроз, бауырдың ауруы, бауырдың іріп кетуі, клеткалар өз орнына келіп, өте жақсы нәтиже, оң нәтиже бергенін көп адамдардан естейміз. Былтыр қараша айынан бері келіп жүрмін. Осы хиджра күнтізбесі бойынша 17, 19, 21 күндеріне соған лайықтауға тырысам. Қан алу ұмыт қалған емдеу тәсілінің бірі еді. Өз алдымызға ел болып, асыл дініміз жандана бастаған тұста пайғамбар медицинасы саналатын хиджама қайта жаңғырды. Емделудің ең үздік тәсіліне жататын бұл хиджама арқылы емделушілер қатары да күн санап артты. Тіптен қан алдыру менің ең сүйікті емім дейді. Бүкіл Қазақстанда Кикушинкай каратэ ұйымы Алматы қалалық филиалының директоры Азамат Манапов бауырымыз. Қан алдыруды осыдан 3 жыл бұрын бастадым.
Осы Абдусамат деген бауырымызда. Мынау денеде артық қандар бар ғой. Сол артық қандарды алып тастайды екен де, және адамның сөзін бойындағы басқа жаңа витаминдер алмасып, адам өзін жақсы сезінеді. Мысалы, мен өзімде кішкене басында сахинам бар да, ол басымды қысады. Сол кезде қан алдырғаннан кейін өте жақсы жүремін. Енді Абдусамат бауырма жаңа осы қан алдыру хиджама жасайтын жерге көңілім толады. Өйткені өзім басында келгенде әрбір адам сұрайды ғой, алған білімім бар ма деп. Бұл кісіден сұрадым, білімім бар деді, оқып келген адам екен. Және сосын және қан алдырғаннан кейін нәтижені өз бойымда сезіндім де, жаным тыныштығында, бойым жақсы болғаннан, денсаулығым түзелгеніне қуанып соған келіп жүремін. Бұл орталықта Абдусамат бауымыздың асқанына 5-6 жылдан уақыттан асты. Халыққа бұл орталықтан мен өзім куә болып жүрмін, шипа беріп жатыр Аллаһтың қалауымен. Көп нәрсеге куә болғаннан кейін соны өзім көзіммен көріп, осында анам да менің емделді, аяғы жақсы болды. Орталықтың жұмыс істеп келе жатқанына 10 шақты жылға жуықтаған болса, сол жылдар аралығында дін саласында қызмет етіп жатқан имамдарға, медреселер мен Нұр Мүбәрәк оқу орнының студент жастарына 50%-дық жеңілдік те қарастырылған. Біздің орталықтың бір ерекшелігі, аптаның барлық күндері жұмыс істейміз, демалыс күндері де жұмыс істей береміз. Себебі ол күндері көп кісілер демалады, қолдары жай күндері босай бермейді. Сол кезде біз қол жетімді бізге келуге жағдай жасалған. Орталыққа тек осы Алматы қаласының тұрғындары келмейді, және де басқа қалалардан, жақын шетелдерден көп келеді. Сондай кезде ол кісілердің жаңағы самолетпен, пойызбен келуіне байланысты біз демалыс деп қарап отыра алмаймыз. Күнде жұмысқа шығуға тырысамыз. Бірнеше адам бар, бір-біріміздің орнымызды алмастырып жұмыс істей береміз. Первый очередь у нас в Алмате это проблема это у нас гипертония, давление. Алматыда қан қысымының жоғарылауы, бас ауруы, грыжа, аллергия, гайморит сияқты аурулар көптеп кездеседі. Әрине, бәрін бірде емдеп жазамыз деп айтпаймыз. Тек қолдан келгенді жасаймыз. Шипа беруші Алла. Аллаға шүкір, емдеген адамдардың ішінде бедеулік, қан қысымының жоғарылауы, артрит, артроз сияқты аурулардан құлан таза айығып кеткендер де жоқ емес. Жасаған еміміз әр адамның физиологиясына қарай біреуге 100, біреуге 80, біреуге 50% әсер етіп жатады. Сондықтан біз келген кісілерге толықта емдеп береміз деп кепілдік бермейміз. Тек амалын қарастыратындығымызды айтамыз. Поэтому люди, когда приходят, я говорю, просто вы пробуйте. Біздің бірінші мақсатымыз пайда табу емес, халыққа бір пайдалы іс жасау, ұлт саулығын сақтау. Егер біз бір адамның солғын жүзіне нәр беріп, жабырқаған көңіліне қуаныш ұялата алсақ, онда біздің еңбектің зая кетпегені дейді Абдусамат Қасенов.